Шымкентте инновациялық идеялар фестивалі өтті. Жастарды зияткерлікке тәрбиелеп, потенциалын көтеру мақсатында басталған байқауға 1600 жас қатысты. Екі күндік жарыста 500-ге жуық жоба ұсынылып, тың бастама авторлары арнайы марапатталды. Бүгінде Қазақстан заманауи технологияны, жасыл экономиканы тұтас ақпараттық кеңістікті қолдайды. Сол себепті бар ұмытылмас экономикамызды дамытып, инновациялық процестерге көшуге бағытталған. Осы мақсатты көздеген UHAC байқауы талапты жастардың талантына шабыт беруде. Бірінші күні біз шақырған қонақтар, яғни спикерлер, өз саласында бір нақты жетістікке жеткен, сонда Қазақстан деңгейіндегі үлкен азаматтар шақырып отырмыз, яғни Шымкент қаласының жастарымен өзінің тәжірибесімен бөлісіп, біздің жастардың потенциалын ашу мақсатында шақырдық. Яғни бірінші күні сол кісілер сол өз тәжірибесімен бөліседі, ал екінші күні біздің жастар 24 сағаттың ішінде өзінің идеясын прототипке айналдыру мақсатында сол өздерінің прототиптерін келесі күні, ертең күні сол спикерлерге ұсынады. Сайыс негізінен кәсіпкерлік ақпараттық технология бағытында өрбіп, жастарға шабыт берді. Шымкенттегі Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушысы Әлия Елшібайдың айтуынша, жастарға мотивация керек. Сондықтан ол өз командасындағы достарымен қысқа метражды фильм түсіруді қолға алған. Онысын бүгінгі сайысқа ұсынып отыр. Көбінесе осы жастардың мәселелері, жастардың арасында болып жатқан проблемалар көтерілетін, және де біздің жалпы мақсатымыз осы жас ұрпаққа осы мотивация беру, және де өзінің өмірін жақсартуға бір қадам жақындату. Және де оған қоса, біз осы бүгін UHAC Шымкент фестиваліне келіп отырмыз. Байқау қорытындысы көңілге көншітерлік. IT саласы бойынша үшінші орын креатив командасына бұйырды. Екінші орында Салветтем иеленсе, бірінші орында жастар командасы еншіледі. Кино және видео секциясында үшінші орын Street Style командасын танылды. Speak Up тобындағылар екінші орын Дега Комек жастар бірінші орын иеленді. Контент және медиа кәсіпкерлік секцияларында қорытындыда дәл осы сарында. Айтып өтейік, сайыстың жалпы жүлде қоры 2 миллион теңге. Оны Шымкент әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы ұлттық компаниясы акционерлік қоғамы тағайындаған. Перизат Биназарқызы, Батыр Оразбеков, Нұржігіт Барпиев, Тұран Ньюс.